Ал Елорда тұрғындары 417 сайлау учаскесінде өз таңдауын жасап жатыр. Қазір әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы бас қаладағы дауыс беру орындарының бірінен тікелей эфирге шығып, өзіндегі ақпаратпен бөліседі. Дәуренбек, қалыңыз қалай? Қандай мағлұмат бар? Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, азамат. Біз қазір Астана қаласының Алматы ауданына қарасты нөмірі 59-шы сайлау учаскесінде тұрмыз. Бұл жерде шамамен 3000-ға жуық адам тіркелген екен. Осы сағатқа олардың 30%-дан астамы өз таңдауын жасап үлгерген. Дәл қазір менің қасымда осы сайлау учаскесінің төрағасы Амангелді Мырзабаев тұр. Мен ол кісіге бірнеше сұрақ қойсам деп едім. Сайлау процесі таңнан бері жүрсіздер, таңғы 5-тен бері дедіңіз, иә? Жалпы қалай өтіп жатыр осы процесс? Сайлау өзінің ережесіне сай, кәдімгі сайлау туралы заңдылықтың нормасымен өтуде. Таңертең сайлау учаскелері 7-ден бастап, сайлаушыларға есігіміз ашылып, содан бері дауыс беріп жатыр. Қазіргі сайлаушылардың белсенділігі таңертеңнен түске дейін белсенді болған. Қазір біршама азайып, қазір санаулы сағатта минуттар қалып тұр. Енді белсенділік азаяды ғой деп ойлаймын енді. Сайлаушылардың соңғы қалғандар келіп үлгереді ғой деп ойлаймын. Қателеспесем, таңертең сағат 7:20-да, яғни тіпті 12 сағат бұрын осында ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев келген болатын. Осы кездегі осындағы бір аура дейміз ба, қалай болды? Мен байқадым әлеуметтік желілерден бір бала келіп суретке түсіп жатқан сияқты болатын. Таңертеңгі сол президент Қасым-Жомарт Кемелұлында осы қанша сайлауда жүріп, сол сайлауда бір керемет сәттің куәсі болдық. Бұл жерде сайлау біздің осы учаскеге тіркелген сайлаушымызбен бірге келген өзінің баласы президентіміздің қолын алып, сол жерде президентіміз оған үлкен азамат болуына батасын беріп тілектес болды. Жалпы сіздің учаскеде қазір қанша мәслихат кандидаты бар? Бізде қазір Астана қаласы мәслихатқа 6 кандидат тіркеліп тұр. Партиялардан 6-ау, мәжіліске 7 партия тіркелген. Саяси науқанның аяқталуына аз қалды, сондықтан да сіздерге көп рахмет, еңбектеріңізге, сұхбат бергеніңізге алғыс білдіремін. Азамат, өзіңіз айтып өткендей, Астанада 417 сайлау учаскесі өзінің есігін ашқан болатын. Онда 790 мыңға жуық электорат ресми тіркелген. Өзіңіз айтып өткен шығарсыз сірә, және 18-10-дағы орталық сайлау комиссиясының берген ақпаратына сүйенсек, осы сәтте Астана қаласының 41%-ға жуық азаматтары өзінің таңдауын жасап үлгерген екен. Десе де мамандар осы қалған соңғы 40 минут, 1 сағатта белсенділік боларына сенімен қарап отыр. Жалпы әзірге айтып өтер ақпараттың легі осындай. Сайлау учаскелері ресми жабылғаннан кейін осы бюллетендерді санау жұмыстары басталады. Бұл туралы ақпаратты мен сағат 21:00-де тікелей эфирге шығып, тағы да толыққанды айтып беретін боламын. Жақсы, Дәуренбек, біз өзіңізден ақпарат күтеміз. Қадірлі көрермен, бізбен Елордадағы сайлау учаскелерінің бірімен байланысқа шыққан Дәуренбек Бағдәулетұлы болатын. Біз жаңалықтарымызды жаңа жарнамадан соң жалғастырамыз.